Мемлекеттік жекеменшік әріптестік саласында жүйелі жұмыс жоқ. Үш жылдың ішінде арнайы экономикалық аймақтар инфрақұрылымын салу кезінде осы әріптестіктің бірден бір жобасы іске асырылмаған. Бұл туралы мәжілісте өткен үкімет сағатында айтылды. Парламент мемлекеттік жекеменшік әріптестік туралы заң қабылдап, онда құқықтық тетік қаланған еді. Алайда оң өзгеріс жоқ. Бүгінгі күні экономиканың әр түрлі секторында мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің 1000-нан астам жобасы бекітілген, 443 шарт жасалған, оның 66% білім беру, 16% денсаулық сақтау жүйесінде. Ал әлеуметтік салада небәрі 4 жоба. Депутаттардың айтуынша, жобалардың тиімділігіне талдау жүргізілмейді, және республика бойынша бар проблемалар ескерілмейді. Активі 50 миллиард доллардан асып кететін осы біздің холдингтеріміз не істеп атыр? Біз өйткені қазір осы холдингті жан жақты бюджеттік ақша қалса барып солардың жарнамасына құйып беріп қарап отырамыз, қайда жібергенін білмейміз, есеп шоты жоқ. Ал бүгін нағыз әріптестікті дамытатын саланың бірі бірегейі осы ғой деп білемін.